Шарли Эбдо. Францияның сатирик журналы янасарлап қаларге чықты. Журнал «Ислам діні пайғамбары хажф қылынген карикатураларыны қайта босты». Сатирик журнал құдды шу карикатуралар сабап, 2015 елді қонли хүчімні шоны кейленген. Бұ карикатуралар хамиша мусульмонларның қақырына күмно сабатларге сабап болып келген. Улар бірінші бор Данияда босылген, Шарли Эбдода 2006 елді бой көрсеткен. 2015 елді радикал ислам тарафдорлары екеліктер айтылген 2 әке өке, журнал тахриятінің Париждагі Биноске хүчім қылышкен. 48 сауатның ішіде яхудилердің супермаркеті хамны шонге олінген. Бұ ерді хам 5 кіші өлдірілген. Хүчімчілердің өзары полиция күшлер тамуанда отып ташленген. Бүгін 2 сентябр күні бошланачак судда ісі, уларге көмак бергенлікте айыплене өткен 14 шахс хозыр болышады. Улардың 3 нафары сырттан судланады. Шарли Эбдо ана шу махкема жарияны арапасты. Ислам діні пайғамбары хажф қылынген карикатураларны қайта босышке қарор қылген. 12 карикатура орасты Мухаммад пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам салла орныге бомба киген қиыфада акс еткені хам борлыге айтылмоқты. Карикатуралар журнал соңғы сонның мұқапасты акс еткен. Бұлардың барчасы оша үшін сарлақасы осында чоп қылынген. Хүчім 10-дан артығын сонның өмірге зомын болген. Таныклы хажифчілер, журналистер хам өлген. Террорчылық кемалы Францияда яна қатар хүчімлерге түрткі берген, олар хам құрбонларсыз кечмеген. Хүчім бүтін Франция жәмиетін ларзеге солген, оммави чықышларге хам сабап болген. Бұл оқиялар ошанда Ислам Каримов етіборда хам четте қолмаген. Өзбекистанның бірінші президенті ошанда діни масаланы ортаға қойыш, діни масаланы сиясилаштырыш, дін хисобидан обро топишга урыниш, бу бірорта динге йоқмаслигини айтганди.